Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз кәсіпорынның көлік шаруашылығын ұйымдастыру. Дәріс жоспары алдарыңызда келтірілген 5 сұрақтан тұрады. Бірінші сұраққа тоқталатын болсақ, кәсіпорында өнімді дайындау процесі әртүрлі жүктердің орын ауыстыруымен қатар жүретіні белгілі. Яғни, шикізат, материалдар, жартылай фабрикаттар, отын, дайын өнім, қалдықтар, бұлар өндірістік процесте өздерінің орнын үнемі ауыстырады. Өндірістік цикл барысында осы тиеу-түсіру операциялары орындалады, және мұның барлығы көлік жұмыстарының көлемін бірнеше есеге ұлғайтады. Әрбір технологиялық операцияға бірнеше көлік операциясы тең келеді. Бұл транспорт жұмыстарына кететін үлкен шығындарды негіздейді. Өнімнің өзіндік құнындағы көлемі 10-30%-ке дейін келуі мүмкін. Ал көлік шаруашылығында жұмыс жасайтын жұмыскерлердің саны жұмыскерлердің жалпы санының 12%-ін құрауы мүмкін екен. Зауыт ішілік көлік бұл тек қана жүктердің орын ауыстыру құралы ғана емес, сонымен бірге еңбек құралдарында орын ауыстыруға өзінің септігін тигізеді. Мысалы, цех ішілік көлік бұл өндірістің технологиялық процесінің ажырамас бөлігі болып табылады екен. Көлік шаруашылығының негізгі міндеттеріне тоқталатын болсақ, өндірістік процестің талаптарына сәйкес еңбек заттарының, отын мен энергияның неғұрлым жылдам қозғалысы, көлік құралдары мен көлік жұмысшыларының еңбегін тиімді пайдалану, көлік және тиеу-түсіру операцияларын механикаландыру мен автоматтандыру, көлік операцияларының өзіндік құнын төмендету, технологиялық және көлік операцияларының қатаң келісілуін қамтамасыз ету, көлік құралдарын әрдайым жұмысқа қабілетті жағдайда ұстап тұру. Екінші сұраққа тоқталатын болсақ, кәсіпорында көлік құралдарының көптеген түрлерін қолданады. Осыған байланысты бағыты мен әрекет ету орны бойынша біз сыртқы және ішкі көлік түрлерін ажыратады екенбіз. Сыртқы көлік түрлеріне бұл темір жол, автомобиль, су, ал ішкі көлік түрлеріне зауыт ішілік, цех ішілік көлік құралдары жатады. Кәсіпорынның көлік шаруашылықтарының құзырында темір жол, рельсіз, су, механикалық көлік түрлері болуы мүмкін. Алдарыңызда осы темір жол көлігіне жататын көліктің негізгі түрлері келтірілген. Бұған мото және тепловоздар, вагондар, әртүрлі платформалар, цистерналар, тағы басқалар, арнайы вагондар жатады екен. Және темір жол транспорты бұл үлкен өткізу қабілетімен және әртүрлі жүктерді тасымалдауға жарамдылығымен ерекшеленеді. Осы темір жол көлігін көбінесе сыртқы тасымалдау үшін қолданған тиімді. Келесі бұл рельсіз көлік түрлері, оған әртүрлі автомобильдер, тракторлар, және прицептер, мотороллерлер, сондай ақ цех ішілік, цех аралық тасымалдауда қолданылатын әртүрлі басқа да көлік түрлері жатады. Рельсіз көлік құралдары ретінде автокарлар, электрокарлар, сондай ақ автопогрузчиктер не алдарыңызда келтіріліп тұр жатады екен. Осы автомобиль көлігі бұл ең кең таралған, оны негізінен жылдамдықты пайдалану үшін сыртқы тасымалдауда қолданған жөн. Ал берілген көлік түрлерінің мысалға напольно тележечный дейді, едендік сүйретпелі түрі бұл цех аралық және цех ішілік тасымалдауда өте жиі қолданылатын, кеңінен қолданылатын көлік түрлеріне жатады.
Бұл осы сүйретпелердің көлемінің шағындығы, сондай-ақ олардың маневрлеуге қолайлығы, жүкті жұмыс орнына беруге, сондай-ақ тиеу түсіру жұмыстарын механикаландыруға мүмкіндік береді. Келесі көлік түрі бұл су транспорты. Оған әртүрлі міне буксирлер, баржалар, катерлер жатады. Негізінен су транспорты бұл отын тасымалдау үшін қолданылады, құрылыс материалдарын және әртүрлі формалық материалдарды тасымалдау үшін қолданылады екен. Механикалық транспорт түрі алдарыңыздағы слайдта келтірілген. Ол негізінен цех, ішілік, операция аралық тасымалдау үшін пайдаланылады. Механикалық көлік ретінде мостовой көпірлік крандар, не алдарыңызда келтіріліп тұр, монорельстік жолдар, бір ғана рельсі бар, сондай-ақ аспалы жолдар не келтіріліп тұр, сондай-ақ әртүрлі лифтлер, көтергіштер, сондай-ақ конвейерлер осы механикалық транспорт түріне жатады екен. Заводтарда осы транспорт түрлерінен басқа тиеу түсіру және көтеру транспорттық механизмдерді де кеңінен қолданылады. Бұл қарапайым қондырғылар еңбек сыйымдылығы жоғары транспорт жұмыстарын механикаландырады. Сонымен қатар жүктердің орын ауыстыруына байланысты біз едендік және аспалы көлік құралдарын бөлеміз. Жұмыс режиміне байланысты үздіксіз және кезеңдік көлік құралдарын ажыратады. Үздіксіз көлік құралдарына конвейерлік жүйелер жататын болса, кезеңдік әрекет ететін көлікке автомашиналар, өздігінен жүретін сүйретпелер, тағы басқалар жатады. Қозғалыс бағыты бойынша көлік құралдары бұл тік, көлденең және аралас деп бөлінеді. Көлденең көлік құралдарына бұл транспортерлар жатады. Вертикальді тік көлік құралдарына әртүрлі лифтлер, элеваторлар жатады. Ал аралас орын ауыстыратын көлік құралдарына крандар, аспалы және монорельстік жолдар жатады екен. Осы көлік құралдарын екі негізгі топқа бөле аламыз: стационарлық және жылжымалы. Стационарлық көлік қондырғылары бұл конвейерлер, труба құбырлар, транспортерлар, тағы басқалар. Олардың басты ерекшелігі энергияны аз тұтынады және оларға қызмет етуге кететін шығындар көлемі аз болады. Сондай олардың сенімділігі мен қауіпсіздігі жоғары дәрежеде. Ал жылжымалы көлік құралдарына бұл вертикальді тасымалдауды, яғни жүзеге асыратын құралдар, яғни көтергіштер, немесе горизонтальды орын ауыстыратын құралдар, оған әртүрлі сүйретпелер, электрокарлар, автомобильдер жатады екен. Автоматтандыру деңгейі бойынша автоматтық, механикаландырылған және қол құралдары болып ажыратылады. Орын ауыстыратын жүктердің түрі бойынша көлік құралдары бұл сусымалы, сұйық және түйірлік заттарды тасымалдауға арналған көлік болып бөлінеді екен. Жүктерді тасымалдау тәсілі бұл ыдыспен және ыдыссыз жүруі мүмкін. Ыдыспен тасымалдау бұл жүктерді арнайы ыдыстарда, яғни қандай да бір коробкаларда, контейнерлерде, жәшіктерде тасымалдауды білдіреді. Ыдыспен тасымалдау тәсілі бұл жүктердің жақсы сақталуын қамтамасыз етеді, сондай-ақ оларды тиеуге немесе түсіруге кететін уақытты қысқартады екен, сондай-ақ жүктердің есебін алуды неғұрлым қарапайымдатады. Ал ыдыссыз тәсіл бұл аудармалы, түйірлік және сұйық жүктерді тасымалдау үшін қолданылады.
Бұл тәсіл онша еңбек сыйымды емес, яғни ол ыдысты немесе жүкті орамалауға кететін шығындарды талап етпейді. Және бұл көбінесе бұзылмайтын, яғни өнімге қауіпсіз жүктерді тасымалдау үшін, оның сапасын бұзбайтындай жүктерді тасымалдау үшін қолданылады. Осы ыдыссыз тәсіл бұл осы транспорт қондырғыларын дайындауға және оларды монтаждауға үлкен шығындарды талап етеді. Бірақ осының нәтижесінде тасымалдау операцияларының механикаландырылуы мен автоматтандырылуына қол жеткізіледі екен. Енді үшінші сұраққа тоқталатын болсақ, кәсіпорындағы жүк айналымы дегеніміз, бұл кәсіпорында белгілі бір уақыт кезеңінде, яғни бір тәулікте, айда немесе 90-да орын ауыстыратын жүктердің жиынтық санын көрсетеді. Ол жүк айналымы ішкі және сыртқы жүк айналымы болып екіге бөлінеді. Ішкі жүк айналымы бұл жүктің кәсіпорын ішінде орын ауыстыруын енгізеді. Және де ол өнім шығару жөнінде бекітілген жоспарлы тапсырмалардың негізінде есептеледі. Сыртқы жүк айналымы кәсіпорынға материалдық құндылықтарды жеткізуді және дайын өнімді шығаруды енгізеді. Ол жеткізушілермен және тұтынушылармен жасалған келісімшарт негізінде есептеледі. Жүк ағыны деп отырғанымыз, бұл жекелеген тиеу түсіру пункттері арасында белгілі бір уақыт кезеңінде орын ауыстыратын жүктер санын көрсетеді. Жүк ағындары технологиялық процесс барысы бойынша есептеледі екен. Енді осы жүк ағындарын есептеу, ол келесі негізгі көрсеткіштердің негізінде жүргізіледі. Бірінші орын ауыстыратын жүк түрлері, екінші жіберу және жеткізу пункттері, үшінші пункттер арасындағы қашықтық, төртінші орын ауыстыратын жүк көлемдері, бесінші тасымалдау жиілігі мен тұрақтылығы сияқты көрсеткіштердің негізінде қарастырады. Әрбір пункт бойынша жүк ағындарының келу және кетуін ажыратады. Тиеу пункті бойынша жүк айналымы дегеніміз, бұл келу және кету жүк ағындарының қосындысына тең болады екен. Осы кәсіпорындағы жалпы жүк айналымын анықтау үшін жүк айналымының шахматтық кестесі құрастырылады. Бұл кестеде әрбір жүк бойынша белгілі бір көлемде келетін жүктердің саны және белгілі бір көлемде кәсіпорын мен сыртқа шығарылатын жүк ағындарының саны осы кестеге енгізіледі. Осы шахматтық ведомстваның негізінде кәсіпорында жүк айналым сызбасы әзірленеді. Ол алдарыңызда келтірілген жүк ағындарының сызбасында бұл осы олардың ара қашықтығы, жүк ағындарының оның бағыты, қуаты және тасымалданатын жүктің сипаты көрсетіледі екен. Осы кәсіпорындағы жүк ағындары бұл алдарыңызда келтірілгенде маятниктік, сақиналық және веерлік жүйелер болып үшке бөлінеді. Маятниктік маршрутта көлік құралы екі пунктке қызмет көрсетеді, ал сақиналық жүйеде көлік құралы цикл бойы бірнеше жүктерді жіберу және алу пункттеріне қызмет көрсетеді. Веерлік маршрут бір пункттен бірнеше пунктке кезектескен тасымалдауды қарастырады екен. Келесі сұрақ бізде бұл тасымалдау шаруашылығының құрылымы. Тасымалдау шаруашылығының құрылымы алдарыңызда көрсетілгенде кәсіпорында тасымалдау шаруашылығының құрылымы транспорт, яғни көлік бөлімі басқарады екен. Оның құрамына жоспарлы нормативтік бюро,
темір жол цехы және пайдалану мен жөндеу қызметі тағы басқалар енеді екен. Тасымалдау құралдарына қажеттілікті есептеу және таңдауға тоқталатын болса, транспорт шаруашылығының негізгі техника экономикалық көрсеткіштеріне бұл жүкті тасымалдау көлемі, 1 тонна километрдің өзіндік құны, еңбек өнімділігі, көлік құралының бір машина сағат жұмысының өзіндік құны, сондай-ақ өнімнің өзіндік құнындағы көлік қойма жұмыс шығындарының үлес салмағы анықталады. Ал көлік құралдарын пайдалану көрсеткіштеріне бұл көлік құралының жұмыс уақытын пайдалану коэффициенті, екінші көлік құралдарының жүк көтергіштігін пайдалану коэффициенті, үшінші көлік құралдарының жүрісін пайдалану коэффициенті болып бөлінеді. Пайдаланылған әдебиеттер тізімі келесі слайдта көрсетілген дәріске универ жүйесінде қол жетімді. Сау болыңыздар!